Кеше Кәусарды папасы ренжітіп алған. Не істеп ренжітті? Айтшы. Айтпаймын. Не болып қалды сонда? Ужасно. А, өзім айтайын ба? Не станем одан уже. А, енді Алдиярды тыңдамай қойған, сол үшін папасы ұрысты Кәусарға, иә. Потом екеуі достасты. Достаспаймын, еще настроением жоқ. Настроение жоқ па? Не қылып? Кеше папасы Кәусарды ренжітіп алды, ұрысқан Кәусарға, иә. Содан кейін бүгін енді откупаться ету үшін киноға баратын болдық. Киноға апарамын Кәусарды, иә. Я ничего не недовольна. Недовольна? Не қылып? С тебя, конечно. Из-за меня? Можно было поаккуратно сказать, я же не сестрой вашей, я что не удержу. Можно было поаккуратнее сказать дейді. Жаңа кеше ұрыстым ғой, мен айғайладым ғой, соған айтады. Ана жынды да. Кім жынды? Надя. Не қылып? Қарап тұрмын. Жарайды. Енді сен мені кешірдің ба? Синеманы. Не қылып кешірмейсің? Потому что өзің бірінші мені кешіресің. А. Сол үшін ба. Ұрысқан үшін ба? Кешірші мені, пожалуйста. Прости. Миллион раз ат. Прости. Миллион раз. Прости, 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 кешір, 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 кешір. Нормально? Все. Прости. Миллион раз опять. Кешір, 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 кешір. Болды. Енді ұрыспаймын енді, иә? Бірінші маған бер жауап беріңіз. Кирешки, чипсы, еще кола. Понятно? Ага, понятно. Бірінші бірдеңке алып беру керекпін. Кириешки, чипсы, еще кола, да? Бәрін аламыз ба? Бәрі неполезный заттар ғой. Неполезный заттарды аламыз ба енді, не істейміз? Тас үстісін. Вообще. Жарайды. Слушай, оказывается, нет? Одно и то же я слышу? А ты кем хочешь сонда? Тикток, там, так что же. Тиктокером хочешь? Там надо подписчики Где? На тиктоке. 3 миллион надо. Как у меня, да? Мгм. И что там потом деньги платят? Кәусар, привет, қалайсың? Королева моя, ой, принцесса моя. Мен саған алып бердім жаңа, кириешки, Алдияр, алып берші кириешкаларды, нені. Чипсы, я. Все, теперь папаны простишь, да? Кешіресің бе? Ана қара саған, кириешки. Еще қазір кинотеатрға апарып. Вообще, я хотела анандай кириешки, который неме болады, соленый. Соленый? Ага. А, ну, соленый бітіп қалды деді, осындай ғана қалды деді ғой. Сонымен кешірдің ба папаны? Который майонез болады. Енді не буду ругать тебя. А, Ешқандай кінәсі жоқ. Сен Әлиямен жүрсің ба, не? Кәусар, қалай ма? Алло. Иә. Просто 22 стала песня. Еще это не песня, но. Таш. Не үшін алып береді саған? Что, саған сонда фильм не понравился, что ли? Я же вроде фильм кіргіздім сені киноға, мен енді кешірсін деп ойладым. Ну, я хотела же мультик, а не Мультик? Кино. А, енді сол үшін не істеймін енді? Саған не дерсе? Мороженое, йогурт алып бердім ғой енді. Ну, это было не нужно. Я не ела я. Не істеп? Помнишь? Не помню. Не істеп? Вечно обижаюсь. Вот это всё. Кеше ме? Ой, Кеше қалай ұрысты? Ұмытып қалдым ғой. Мен Сол кезде есімде. үлкен үлкен қыз екен де қалдым ғой сол кезде. Если тебе видно, что я үлкен, а? Нет, ну просто сен енді тыңдамай қойдың ғой, Алдияр, сол кезде ғана, сол үшін ғана ұрыстым ғой, потом ұрысқан жоқпын ғой. Ладно, отыр. Екі деші.